Хабарымызды жалғастырамыз. Жыл басынан елімізде мемориалдық тақталарды орнатудың жаңа ережелері қабылданды. Енді белгілі бір тұлғаға мемориалдық тақтаны орнату туралы шешім шығаруға арнайы комиссиямен қоса жергілікті атқарушы билікте қатысады. Бұған қоса қала көшелеріндегі жарнамаларда кететін грамматикалық қателер жайы да сөз етілді. Бұл ономастика мамандарының облыстық семинарында айтылды. Тәуелсіздігімізбен бірге елімізге тарихи атаулар қайта орала бастады. Кеңес үкіметінің тұсында орысшаға өзгертілген 25 ауылға көне аттары берілді. Сондай-ақ 57 көше қазақшаланды. Олардың басым бөлігіне Қазақстанға еңбегі сіңген қоғам қайраткерлері мен ақын жазушылардың есімдері беріліпті. Сондай-ақ облыстың 11 ауданы тарихи құжат негізінде қазақ атауға ие болған. Солтүстік Қазақстан облысында ғана 11 ауданымыздың 13 ауданының атаулары өзгерді. Атаулары немесе транскрипциясы. Мысалы, Жамбыл ауданы, Жамбыловский район деп, Мағжан Жұмабаев атына берілген, Ғабит Мүсіреповтің біздің жерлесіміз, кеңес социалист еңбегері. Осындай атаулардың өзгергенін біз құжаттар негізінде дәлелдеп, сосын сол негізінде шешімдер қабылданған болатында. Сондай-ақ, биылдан бастап елімізде ескерткіштер мен мемориалдық тақталарды орнатудың да жаңа ережелері қабылданған. Енді белгілі бір тұлғаға мемориалдық тақтаны орнату туралы шешім шығаруға арнайы комиссиямен қоса жергілікті атқарушы билік те қатысады. Жаңа талапқа сәйкес ескерткіштер мәрмәр гранит материалынан болуы тиіс. Сонымен бірге орнатылатын тақта 2 метрден төмен емес биіктікте тұрған абзал. Елге еңбегі сіңген тұлғаларға мемориалдық тақтаны орнату туралы шешімді жергілікті билік өкілдері 30 күн ішінде шығарады. Бұрындары ол бірнеше айға дейін созылатын. Басқосуда қала көшелеріндегі жарнамаларда кететін грамматикалық қателер жайы сөз болды. Өткен жылы өңірде мамандар көрнекі ақпараттарды орналастыруға қатысты жергілікті кәсіпкерлерге 200 ақпараттық көмек көрсеткен. Бақыт Садуақасов, Арман Жамангузов, муниципалдық телеарна.